Ема! Потолок, прикинь. Не oldu? Досым, ЖБ мнение бар, прикинь. 5 бар ма? Точно ма? Бар ма? Конечно. Рас досым. Прикинь, мынау ЖБ ма, ЖБ. Міне. Мына тік жер. Ема, досым. Серьезно айтып тұрмын ғой. Натуре айтайын, досым. Натуре айтасың ба, папуре айтасың ба? Жоқ по-любому. Ема, мынау ЖБ еді негізі бар ғой. Досым, сен андай бай жігіттер сияқты болыпсың андай. Бай жігіттер болады ғой андай. Өзі біреуге жақсылық жасайды да, өзінің кім екенін айтпайтын, мешіт салып тастайды да, үндемей қалатын байдың балдары болады ғой. Сондай сияқтысың сен. По-любому бермеймін. По-любому. Досым, қара көйлек киіп кәдімгі Юсуп сияқты тақиып барасың, досым. Не твой уровень, дорогой? Ё-моё. Фу, ё-моё, ана өткен сен кидің ғой. Қолтығынан чипсидің ісін шығарып жүрсің ғой. Қандай чипси? Крабовый чипси. Тұрған атыстар жүршеші. Ертең жуам бұйырса. Привет, қалайсың? Кімсің сен? Мә, сен әлі тірісің бе? Ой, сен ба. Номерді қайдан алдың? Қайдасың сен? Не істейсің оны? Просто күн күшті болып тұр екен, жүгіріп қайтамыз ба дегенім ғой. Қойшы. Қайда болсын да мен сені тауып аламын, по-любому. Тауып көр. Ол екістен болса да тауып аламын сені, по-любому. Мәш, 300 теңгеге мерси шоколадқа чөнес. Қуат екен ғой адамдар. Саламатсың. Мерси шоколад бар ма? Бар, 2000. 2000? Қой, таста керек емес. Алло, девушка. Шықшаш келіп тұрмын ғой. Брат, Сен бақып келген мерси. Қыз қайда? Қыз емес, мен ғой заказ берген. Жегім біліп кетті просто. Далбакрат. Аваға әп-әдемі қыздың фотосын қойып қойып, мен сезіммен ойнаппын. Жалпы қалайсың? Байқаймын бар ғой осы. Мен келген сайын сен нағып тұрып амандаспайсың. Не болды? 2 күн дегенде мосттан шаққа түстің ба? Үстінен секіру не вариант бекен? Басқа жер қарап атсың ба секіретін? Неге екенін білмеймін, маған сенімен сөйлескен ұнайды. Сенімен сөйлессең настроением де көтеріліп қалады. Просто сен мені қалай бармын, солай қабылдайсың. Нормально ғой. Ондай нәрсеге мән берме. Адамның аяғы істемесе нормально ғой. Ең басты, бас істемей қалса қиын да негізі. Осы сөзді чем айтып жүрдім, Осы тиктокта қатты кететін сияқты салып жіберсем. Кесіп салып жіберсем. Вот, солай. Че там? Жүріп қайтамыз ба? Давай деп тұрып кетсең да. Шеш қолға шеш. Ойнайтын нәрсе ме? Қай нәрсе өзі орын алады ғой ойнайтын нәрсе. Вообще қатырасың сен. Нормально ойнайын. Көңілім көңілсіз ойға батқанда жол бата аласың ба? Өмірдің мен сүйген бояуларын ұната аласың ба? Күн күшті болып тұр, Не болды, саған бір қайта-қайта жазып жатыр ғой? Класстастар ғой біз. Класстарың активный екен. Олар сондай бар ғой, ауылда жұмыссыз жатқандар ғой. Чатқа керек емес видеолар, анау-мынау жіберіп еді. Түсінесің ғой өзі?
Айшер, неге сен именно менімен сөйлесуді шештің? И вообще екеуміз қалай кездесіп қалдық? Айшер? Айшер? Қалайсың, шифр? Братан, машина алдына отырмаңыз. Мен бала кезімде машинаның алдында отырмаймын. Неге? Машинаның алдында тек қана мен шоферім отырады. Бірақ қазір таксиде келе жатсың ғой енді. Иә. Бірақ сен маған қызмет етіп келе жатқан жоқсың ба? Ол да бар бірақ. Таксовать еткенің неше жыл болды? Ой, жоқ, көп емес, братан, 3-4 сағат болған шығар. Егер де осы энергияңды миыңа жұмсағанда, өмірің басқаша болар еді. Мысалы, мен кезінде семечка сатып көтерілген адаммын. Одан кейін базарда пакет саттым. Ал қазір үлкен бір компанияның басшысымын. Қалай сонда, братан? Өзімнің заңдылығым бар. Соның бәрін орындап бай болдым. Бай болсаң енді өзіңе бір машина алмайсың ба? Соны сатып алатын уақыт жоқ. Менің әр секундым ақша. Ема, брат, бізге де айтшы, бізде шамалы байықты. Негізі потенциалың бар бала екенсің. Айтайын. Біріншіден таңда ерте тұр. Екіншіден көп жұмыс жаса. Ал үшіншіден жұмсаған қаржының барлығын жазып жүр. Базар, братан, тем айтып жібердіңдер ғой. Солай. Ақыл керек болса хабарлас. Базар жоқ, романтик екенсіңдер. Постоянно әдемі жерге апарасыңдар ма? Қума давай. Басты кетірмей ақшаны қайтар тез. Ақшаны бермей тұра тұрыншы. Тағы да бір-екі әдемі жерге апаратын сияқтысыңдар сендер. Сен неменімен ойнап отырсың бе, Шөлмең толды сенің бауырыме. Шөлмегім толса төкті сындыршы. Мұқият тыңда, мен саған тағы да енді 2 күн уақыт берем. Сол 2 күннің ішінде ақша болмайтын болса, менен жақсылық күтпе, түсіндің бе? Басқаша сөйлесетін болам мен сенімен, түсіндің бе? Все, базар окончен. Братан, әңгімені ерте бітіріп тұрған жоқсың ба? Сайпал, ешше мұнан! Не істеп отырсың? Киноға сандар жазып отырсың ба? Осы уақытқа дейін тапқан табысым жазып отырмын. 13 мың теңгені қай жеріне жазасың? Досым, тыңдашы. Бізге көп ақша табу үшін ерте тұру керек. Сосын өз-өзімізге сенуіміз керек. Күлмеші. Кішкене серьезно болсайшы, осылай қалай байысың? Досым, сен далаға отырсың, шын айтайын бар ғой. Көп ақша табу үшін таңертең ерте тұру керек дейтін. Не әңгіме ол? Сенбеші, сенбе. Ертең осыдан байып кетіп машина алайын бар ғой. Отырмайсың алдына вообще. Сенде и так машина бар ғой. Мен и так алдында отырмын. Наоборот, мен машина аламын ғой, сен алдына отыра алмайсың уж. Мен даже өзім машинам алдына отырмаймын. Водителім отырмаймын. Ойбай, уже водительді пландап тастадың ба? Базар жоқ. Риск етіп барасың сен уже бар ғой. Алло? Иә? Болды ғой, қарыныз кездесіп тұр ғой. Не болды? Кеттік, жүр, заказ бар. Заказ бар ма? Кеттік. Алис, тыңдаш. Бұл өмірде жетістікке жетуің үшін өмірдің ағысына қарсы жүзуің керек. И потом, Билл Гейтстің әдемі бір сөзі бар. Хватит себя вести так, как будто вам осталось жить 500 лет деген. Слышишь? Ладно, Алиса, көп сөйлеп миыңды ашып жүрген шығарым. Сен демал. Бәрі жақсы. Айта берсең болады.
Досым? Досым. Өттік болып кино қайыққа баратырмыз. Короче, қазір нормальный клиенттермен кездесеміз. Өзің нормальный ұсташы, кәдімгі элитный қылып түсіндің бе? Сонда сіз бірмен орысша сөйлесеміз, бір-бірімізді қалысымыз. Шеймеш. Нормальный элитный адамдар ұқсап отырайық та, сөйлесейік те кетейік болды. Болды. Түсіндің бе? Мәдениет боламын. Сіз деп сөйлесе берейін ба? Кеш қойшы болып кеттік. Аниматоры, да, сонда вы? Аниматорларымыз ғой. Вы тоже аниматор, да? Нормально. Ол да аниматор, я. Саламатсыздар ма? Не қалайсыздар? Мне кофе американо и чизкейк, пожалуйста. Сіздерге? 3 в одном. Бізде ондай жоқ, өкінішке орай. Білеміз ғой? Жоқ екен. Прикол. 2 латте. 2 латте. Сосын бізге де чизкейк бересіңіз. Чизкейк. 2 минут. Шеймешіз бұл жақта ондай жоқ па? Сен латтені қақтан білесің? Правильный анау. Сізге қандай аниматорлар керек? Вот знаешь, менде открытие магазина, вот соған керек маған аниматор. Болды ғой? Барып тұрқ қой. Көріп тұрқ қой. Киініп тұрқ. Шығып тұрқ. Алис, знаешь, сенің осылай кішкене болсын көңіл отырғанды көріп қатты қуанып отырмын. Өмір қызық екен, сүре білген адамға. Енді постоянно осылай жүрші көңілді болып, я? Өзгермеші, пожалуйста. Тырысамын. Осы жер болып тұр ғой. Мә, сендер де келіңдер, мәне. Жоқ, үйде демалып жатырмыз, не болды? Ну просто в спешке алдында сендермен кездескенде басқа аниматорлармен де кездескен ғой енді. Үйчен біздің не қатысымыз бар ғой? Ну вы поймите, мында басқа аниматор жүр. Тогда кто круче сыграет, тек қана соған берем ақшаны, все. Я ничего не знаю. Мәшеш. Ұрысып сағаныз адам ба? Давай досым, жаңағы аниматорды жырт жүрейік. Давай онда, бүгін цел сол болсын. Не іздедің? Қалтама мәкесін барады, қаққа ойын беген. Шығып кетшін. Красавчик досым. Қалай кетті досым? Жүргіншілер қатты еңбектен жүрген жоқпыз, Досым, шама келсе бізбен жарыспау керек қой. Сол ғой, сен жерінде ше, темалат жүрдің ба? Аяқты былай салған. Ой, мальчики, спасибо. Было все очень круто. Міне ақшаларыңыз. Үшінші аниматорға да осыдан береміз? Жоқ, мен оған да айтқам. Кто круто сыграет, соған берем дедім. Вы были очень активные. Рахмет. Тұтас 50 мың екен. Сен мынаны маған бер, мен саған 100 мың қылып берем досым. Қоя қойшы, бұл оның нормальный тамашы ғой. Ренжемен бауырым келесі жолы дұрыстап дайындалып келесің ғой? Ештеңе етпес, балам. Берші ақшаны. Неге? Беріп шақ мына кісіге. Осы ма? Адал еңбекпен тапқан жоқсыз ба? Беріп қойшы. Далбан. Не далаға қойып тұрсың? Әкел беріп шақ, үлкен кісі ұят болады. Үлкен кісі болса етші. Мал, не тәрбие өрі мен қатындар ұқсап тұрсың? Әкеші. Апа, мынау сіздің ақшаңыз. Неге балам? Таза еңбек сіздікі ғой, апа. Кешірім сұраймыз тағы да, апа. Қайда таза еңбек? Біздікі таза еңбек. Не ақша-ақшада өлдің ба? Дұрыс емес біздікі конкретно. Үшсен подножка салдың. Әдейі емес қой енді. Шықшы. Досым? Шықшы. Жаңа өмір бастайым дебім, сен ойлауды тастайым дебім. Міне күн мен түн
Birinci sezim emez bu